Сәлем, достар! Бүгін біз Ясин екеуміз үйде бар ойыншықтармен коробканың астындағы ойыншықты тап ойынын ойнамақшымыз. Иә, Ясин? Сәлем деп қой. Сәлем. Аха, Ясин білмейді ішінде қандай зат бар екенін. Енді табамыз. Давай, Ясин, өзі салған суреттер екі қолмен салып қарай ғой. Только қарама суретке. Мхм. Қандай түсті? Түсі сары, розовый. О не? Білмеймін, сен айту керексің ғой. Микки Маус? Микки Маус емес. Пикачу? Пикачу емес. Единорог? Иә. Единорог. Шығар. Ал кеттік келесі. О не? Білмеймін. Сен Қандай қара. түсті? Түсі. Так, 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 түсі розовый. Қарама. Қарама суретіне. О не? Жаңа айттың ғой. Не? Қандай түсті? Розовый. Сосын. Сосын да қара. Болды ма? Иә. Қандай? Айтсайшы, тауып көр. Микки Роз. Маус? Иә, Микки Маус дұрыс. Көрсет. Иә, Микки Маустың қызы Микки Маусы. Көзіңді жұм. Көзіңді жұмамыз. Енді басқа сурет қоямыз. Давай. Леди Баг. Дұрыс, Леди Баг. Шығара ғой. Давай, көзіңді жұм. Қарама, мен қойып алайын. Мхм, аша ғой. Қандай түсті? Түсі сары. Пикачу? Иә, дұрыс. Молодец. Так, көзіңді жұм. Көзіңді жұм, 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 жұм. Так, аша ғой. Қандай деп ойлайсың? Қарама. Не деп ойлайсың? Микки Маустың Иә. мамасы? Микки Маустың мамасы емес. Көрсетші маған. Мамасы емес, что-то. Мамасы емес. Тағы кім бар сенде Микки Маустың? М, Кім? Кім? Иә, шляпасы бар басында. Шляпасы бар Микки Маус. Айттым ғой соны. А, мамасы ма ол? Мен білмей қалдым ғой. Мамасы ма бұл? Иә. Мен папасы шығар деп ойлап жатырмын ғой. Кешірші, білмей қалдым. Давай, көзін жұм тағы да. Соңғы сурет. Опа, давай аш. Мальчик Микки Маус. Дұрыс, молодец. Ясин өзінің салған суреттерін тауып алды. Енді біз келесі өзінде бар ойыншықтармен майда ойыншықтарын салып, Қағаздар бітті ма? Қағаздар бітті. Енді кішкентай майда ойыншықтарыңды табамыз. Иә, көп бітті. Так, келесі ойыншықтарды қойып бастаймыз. Көзіңді жұм. Жұм көзіңді. Ашпа. Давай. Не бұл? Басатын. Басатын. Иә. Мысық. Иә, мысық. Жұм көзіңді. Көзімізді жұмамыз. Ашамыз. Тарақ. Тарақ, дұрыс. Давай, көзімізді жұмамыз тағы да. Құмырсқа. Құмырсқа? Құмырсқа. Құмырсқа емес. Міне. Иә, құмырсқа, дұрыс айтпай тұрсың. Құмырсқа ма, қоңыз ба? Қоңыз емес па? Давай, көрсет аға. Көрсет. Иә, дұрыс. Пупицунка. А? Пупицунка. Дұрыс. Иә. Чемодан. Чемоданчик, дұрыс. Давай, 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 давай. Сала бер. Заколочка. Заколочка қандай? София. Дұрыс. Аша бер. Единорог. Единорожка. Қуыршақ сюрприз. Қуыршақ сюрприз, дұрыс. Все. Поп. Попит спиннер, да? Иә. Ашамыз. Дауысымай. Қандай түсі? Қызыл. Дұрыс. Ой. Ой, абала. Так, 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 так. Ол не? Ай, қарап қойдың ғой. Жарайды, айта ғой. Не ол? Бетке жағатын. Бетке жағатын, иә. Кукла. Кукла. Қарама. Қарап қойып жатсың ғой. Қарамадың ба? Ал, давай, давай. Не ол? Мотоцикл. Мотоцикл, дұрыс. Қаттырақ айтсай. Мотоцикл. Ойбай, дұрыс. Не бұл? Қарама така. Басын, бірдеңенің басы. Ұшатын. Ұшатын ба? Түсі қандай? Қызыл. Дұрыс. Қуыршақ. Қуыршақ, кішкентай. Иә, кукуруздан шыққан. Иә, кукуруздан шықты. Мысық. Мысық, иә. Все, достар, осымен бүгінгі ойынымызды аяқтаймыз. Ясин почти барлық заттарын тауып алды, иә, Ясин? Жақсы, келесі видеода көріскенше, достар, подписка, лайк, комментарий жазамыз. Пока.